Қостанай облысы Әулиекөл ауданы нөмір 121 Құсмұрын орта мектебі мұғалім Қойшыбаева Галия Төккеновна. Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі мен әдебиеті бүгінгі сабақтың тақырыбы Мұхтар Әуезов, ғұлама, жазушы. 6 сынып. Сабаққа негізделген оқу мақсаты: тақырып бойынша диалогты бастау, жалғастыру, аяқтаудың ұлттық сөз әдебі мен сөйлеу этикеті формаларын білу. Сабақтың критерийі: Мұхтар Әуезов бойынша диалогке қатысу, дұрыс сөйлеуде сөз әдебі мен этикетті сақтау. Сабақта не істейміз? Жаңа сөздермен танысамыз, Мұхтар Әуезовтың өмірбаяны және шығармасымен танысамыз, диалог құрастырамыз, сұрақтар қойып, сұраққа жауап береміз, дұрыс сөйлейміз және әдепті сөйлейміз, тапсырмалар орындаймыз және қорытынды жасаймыз. Балалар, берілген суретке назар аударыңыз. Суретте кімдер бейнеленген? Қандай ақпарат бере аласыз? Жақсы, жарайсыңдар. Балалар, берілген жаңа сөздерді мәнерлеп оқып шығыңыз. Сөздік дәптерлеріне көшіріп аласыз және есте сақтаңыз. Сыйлас, уважай, сыйластық, уважение, почет. Шығармашылық, творчество, зерттеу, исследовать, ғылыми еңбек, научный труд. Жаңа сөздерді бекіту. Сұрақ сөздердің орнына сөз қорыңыздан сөз қойып, сөз тіркестерін құрастырып, тілді жаттықтырыңыз. Кімді сыйлау? Қандай шығармашылық? Нені зерттеу? Қандай ғылыми еңбек? Балалар, енді мәтінмен жұмыс жасаймыз. Мәтінді мұқият оқы. Мұхтар Омарханұлы Әуезов қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Бөрлі ауылында 1897 жылы 28 қыркүйекте туған. Әкесі Омархан мен атасы Әуез сауатты кісілер болған. Мұхтар атасы Әуез бен әжесі Дінәсілдің тәрбиесінде болған.
Мұхтардың атасы мен әкесі Абай ауылымен сыйлас болған. Соның арқасында ол 6 жасынан Абайдың өлеңдерін жаттап өсті. Мұхтар Әуезов өмір бойы Абай шығармашылығын зерттеді. Ол жас кезінде Семейде Абай журналын шығаруға қатысты. Кейін Абай мұралары бойынша еңбектер, көркем шығармалар жазды. Жазушының Абай туралы ең үлкен еңбегі Абай жолы атты 4 томдық роман эпопеясы. Бұл романның 1-ші томында Абайдың балалық шағы туралы айтылады. Жазушы бала Абайдың отбасы, өскен ортасы жайлы жазды. Сөйтіп, Мұхтар Әуезов Абайды әлемге танытты. Мәтін бойынша 1-ші тапсырма. Шындық және жалған ақпаратты анықтаңыз, белгілеңіз. Келесі тапсырма балалар. Мәтіннің көмегімен берілген сөздерді тіркестіріп жазыңыз. Жарайсыңдар балалар. 3-ші тапсырма. Мәтін бойынша жаттыққан сөздерді, сөз тіркестерін қолдана отыра диалог құрастырыңыз. Сұрақ, жауап. Жақсы балалар. Балалар, сабақты қорытындылаймыз, бағалаймыз. Өте жақсы, жақсы, нашар. Дәптерлерімізге жазамыз.